12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Кеңестік кезде аңсайтындар оның қандай артықшылықтарын алға тартады? Ал тәуелсіздіктің басты құндылығы қандай? Латын әліпбиі бізге қандай кеңістіктер ашқалы тұр? Евразиялық экономикалық одақтың біз білмейтін қандай артықшылықтары бар? Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды бағдарламамыздың барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының парламент сенатының депутаты Мұрат Бақтиярұлы. Мұрат аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. 21-ші ғасырда көптеген әлемнің бет-бейнесін өзгеретінін айтып жатыр. Кейбір мемлекеттердің тіпті тарих сахнасынан жойылып кету мүмкіндігін айтады. Кейбір жаңа мемлекеттердің пайда болу мүмкіндігін айтады. Мұндай тұста жеке-жеке ұсақ-ұсақ емес бірігіп күн кешетін кезеңнің келгенін баса назарға ұстап отыр. Әлемде көптеген одақтар бар. Саяси одақтар бар, әскери одақтар бар, экономикалық одақтар бар. Қазір біздің елбасының бастамасымен көтерген Евразиялық экономикалық одақтың көптеген адамдар бұның зиянды жақтарын айтып бағуда. Бірақ біз білмейтін осының саяси жағындағы оңтайлы бізге тиімді жақтарын айтып бересіз бе? Жақсы, сұрақ орынды сұрақ. Жалпы Евразиялық экономикалық одақтың алдында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев кедендік одақ деген мәселені көтерген. Бұл кедендік одақ негізінен үш мемлекетті мұрындық болды. Соның ішінде Қазақстан, Ресей және Беларусь мемлекеті. Осы кедендік одақтан кейін елбасы, естеріңізде болатын болса, сол өткен ғасырдың 90-шы жылдарының аяғынан бастап осы бұрынғы кеңестер одағына шыққан мемлекеттер бір евразиялық одаққа бірігейік. Ол тек қана экономикалық бағытта болсын деген пікірлер айтып жүрді. Осы пікірлер осы кедендік одақтан кейін осы Евразиялық экономикалық одаққа айналып, ол 2015 жылдан бастап жұмыс жасай бастады. Мысалы, 2015 жылда жұмыс жасай бастады, оған мұрындық болған тағы да Қазақстан Республикасы, біздің президентіміз, бұған Ресей, Белоруссия. Қазір енді бұл одаққа Армения кірді, бұл одаққа Қырғызстан кірді, және бұл одаққа басқа да мемлекеттер қазір кіреміз деген өздерінің пікірлерін айтып жатыр. Енді бұл одақтың маңызы неде? Бұл одақты бір саяси одақ деп айтуға келіңкіремейді. Бұл одақ таза экономикалық одақ. Өйткені біздің халқымыздың саны, Ресейдің халқының саны, Белоруссияның халқының саны қосқанда 180 миллион адамның арасындағы экономикалық бағыттарды белгілейтін одақ. Өйткені біз жеке дара өмір сүре алмаймыз Қазақстан мемлекеті. Мынау шығысымызда үлкен Қытай мемлекеті, мынау батысымызда Ресей мемлекеті. Сондықтан да экономикамызды көтерудің бір жолы ол белгілі бір одаққа кіру. Ол таза экономикалық одақ. Сондықтан да бұл экономикалық одақтың зиянынан гөрі пайдасы мен көп екенін мен білемін. Өйткені бізде статистикалық мәліметтер бар. Қазақстан мысалы осы одақ арқылы осы одақ елдеріне қаншама экспортқа астықтар шығарды, басқа заттар шығарды және бұл одақтың ішінде осы одаққа кірген мемлекеттің арасында мысалы кедендік салық деген жоқ. Тауарлары халыққа тиімді келген тауарлары. Сондықтан да бұл одақтың жалпы қарапайым халық үшін бұның пайдасы өте зор, көп. Бұл одақтың есігі ашық. Өйткені бұл таза экономикалық одақ. Бұл одаққа кірген мемлекеттер неғұрлым көбейген сайын біздің Қазақстан үшін бұның пайдасы өте экономикалық жағынан пайдасы өте зор деп айтамын. Теңізге шығатын жолдары бар мемлекеттер, иә. Мына сырт елдермен одақ құрған кезде Қазақстанның болсын, жалпы қазақ ұлтының болсын, өзінің идеологиялық тұрғыда ішкі шекараларын мықтап тұсқа келіп тұрмыз. Бұны елбасымыздың өзі рухани жаңғыру деп қазір қайта тегімізге оралумен байланыстырып жатыр. Енді ұлттық идеология, идеология деген өзінше сөз, ұлттық деген өзінше сөз. Осыны көп жағдайда ұлттық идеология деген сөзді тек қана бір қазақ ұлтына тән деп алып қарастырады. Біз білмейтін бұның басқа жақтары бар ма? Жаһандану заманында мемлекет жеке дара өмір сүре алмайды, ол мүмкін емес. Өйткені ақпарат екпіндері, ақпараттың тасқындары ол кез келген мемлекетке келіп жатады. Мысалы, бір елде болып жатқан оқиғалар сол мезетте мысалы біздің елімізге жетіп жатады. Сондықтан да осындай кезеңдерде біздің енді әрине халқымыздың саны аз, небәрі 18 миллион халық. Жеріміз үлкен болғанмен. Сондықтан да бұл жерде мына рухани жаңғыру деген мақала ол бекеден бекер шыққан жоқ. Мемлекеттік идеология дегеннің өзі ол қазақтың идеологиясы. Өйткені осы титулы ұлттың өзі қазақ ұлты ғой. Сондықтан да мемлекеттік идеология болу керек. Ол біріншіден мынау ұлт ретінде жойылып кетпеудің мәселесі.
Сондықтан да, мына біздің қазір мемлекетімізде жасалып жатқан көптеген құнды мәселелер, қазір тарихи орындарды есепке алу, қазір үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Соның ішінде мен өзімде бармын. Мысалы, Қазақстанда қаншама тарихи орындар, олардың бізге құндылықтары, осылардың барлығы мемлекет басқа елдерге, басқа ұлтқа, басқа халыққа таныстыру мәселелері, оларды есепке алу, кейбір жаңа құлап жатқан кейбір тарихи ескерткіштерді қайта қалпына келтіру мәселелері, бұл да жаңағы ұлттық құндылықтарға, мемлекеттік идеологияға кіретін дүние. Екінші бір нәрсе мынау дін мәселесіне байланысты. Мынау дінге байланысты енді көптеген кереғар пікірлер көп, бірақ дегенмен де біз ислам мемлекетін деп аталатын мемлекетпіз. Осы дін мәселесіне де бір тұтас ретінде келтіруге байланысты, қазір мынау дін саласына байланысты үлкен қазір заң парламентке келіп түсті, ол қабылдамақшы. Бұның өзі де мынау діннің халықты ұйыстырушы, халықты біріктіруші рөлін және мынау имани тәрбие жөніндегі рөлін күшейтетін бір мәселе. Сосын үшінші бір үлкен мәселе бұл мына тіл мәселесі. Қазір тіл мәселесіне барша мән беріп жатыр. Мысалы, біздің мемлекетіміздің мына латын ғарпіне көшуі бұл тағы да ұлттық идеология. Өйткені орыс тілі әрине бұл қажет тіл, өйткені біз үлкен мемлекетпен жаңағы шекараласпыз. Біздің елімізде 4 миллионға жуық орыс тілді ұлттар тұрады, бірақ дегенмен де орыс тілінің аясы тар. Небәрі бір 150-160 миллион халық ол тілде сөйлей алады. Ал енді ағылшын тілі ол әлемдік тіл, халықаралық тіл. Сондықтан да біздің мына елбасының осы біздің мына алфавитімізді жаңа латын ғарпіне көшірудің өзі үлкен мемлекеттік идеология. Бұның өзі егер шындап саяси жағына келетін болатын болсақ, бұл көптеген өркениетті елдерге жақындасудың бір түрі. Біздің бұл жастарымыз, біздің келесек ұрпақ егер сол тілді жақсы білетін болатын болса, онда сол тілдегі ең жақсы, ең керемет ақпараттарды орыс тілі арқылы емес, тікелей сол тілден алуға мүмкіндік алады деген сөз. Екінші бір нәрсе, біз енді көптеген жылдар бойы біз енді империяның қол астында болған мемлекетпіз ғой. Енді есептесек, анау 1700 жылдан бастап есептесек, сол 350 жылға жуық біз Ресей империясының, одан кейінгі Кеңестер одағында да бізге әрине орыс тілі бізге әбден қанымызға сіңді. Орыс тілі бізге дамыды. Сондықтан да мынау осы бір санадан, мынау орыстық санадан, болмаса мынау құлдық санадан, мына адам мына киімді нені ауыстырғанмен мына санадан құтылу өте қиын. Сондықтан да мынау құлдық санадан, империялық сана, империяның астындағы санадан арылудың бірден бір жолы осы латын ғарпі деп санаймыз. Өйткені біз латын ғарпін қолдана отырып Европадан біз қашық жатырмыз, Америкадан қашық жатырмыз. Олардың бәрі латын ғарпінде ғой. Сон ал мына Ресей мемлекет бізге өте жақын жатыр. Бұның жаңа саяси астары осы да. Енді бір 4-5-ші бір үлкен мәселе бұл біздің мына демографиялық дүмпуіміз. Қазір мынау Ресейде мысалы ана капиталы, материнский капитал деген сөз бар. Мына Ресей мемлекеті осыдан бір 5 жыл бұрын бастап кетті. Бізде де қазір мына көп балалы аналарға қатты мән беру, ана мен балаға қатты мән беру, оларға мүмкіндік болғанша қаржының шектеу айналасында оларға жағдай жасау мәселесі, мына демографиялық дүмпуді көбейту мәселелері, одан кейін ішкі миграция мәселелерін қолдау мәселелері, мысалы оңтүстіктегі біздің ұлтымызды, қазақтарды мына солтүстікке көшіру, шығыстағы көшіру, шекаралық аудандарға көшіру, соларды қазақ ұлтымен толтыру мәселесінің бәрінде бұл тек экономикалық емес, оның саяси астары жатыр, біз оны түсінуіміз керек. Бұның бәрі мысалы мемлекеттік идеология, ұлттық идеология деп біз айтуға болады. Сондықтан да халық ұлт ретінде жойылып кетпес үшін міндетті түрде идеология алда жүріп отыру керек. Идеологияны жаңа өзіңіз айттыңыз, экономикамыздың пайдасын көру үшін біздің идеологиямыз мықты болу керек деп. Осы тәуелсіздік жылдарында біз идеологиядан қандай да бір қателіктер жібердік пе? Әрине, тәуелсіздік жылдарында алғашқы кезеңде реформа деген оңай нәрсе емес қой. Өзі мына дамудың екі жолы бар. Біреуі реформалық жол, біреуі революциялық жол. Революциялық жол енді міндетті түрде бір азаматтық соғысқа алып келуі мүмкін. Қанды қырғыстарға алып келуі мүмкін. Ал осы дамудың эволюциялық жолы, реформалық жол бұл дұрыс жол. Біз осы дұрыс жолды таңдадық. Қазір елімізде мысалы осы тек мен айтайын, осы мынау ағарту саласында, мына білім беру саласында қазір осы 91 жылдан 2017 жылға дейін бізде 1800-ге жуық мектептер салынды. Қараңыздар, аз ба көп па? 1800 мектептер салынды. 1700-дей денсаулық сақтау объектілері салынды. Мына қараңыз, 26-27 жылдың көлемінде қаншама балабақшалар салынып жатыр.
Сондықтан да бұлардың барлығы сол біздің 90 жылдары жіберген кемшілігімізді қайта орнына толтыру мәселесі. Сондықтан да мынау жаңағы өзіңіз айтып отырған кемшін тұстары біз сол 90 өткен ғасырдың 90 жылдарының ішінде болды. Бірақ осы 2004-2005 жылдардан бастап біз осы ауылды қатты қолға ала бастадық. Ауылдық елді мекендерді көптеген мемлекеттік, үкіметтік бағдарламалар шықты. Мен оның бәрін айта бермейін. Осы бағдарлама сәйкес мына ауылдарға таза су мәселесі, ауылдарға жол мәселелері, ауылдарға мына шаруаларға, мысалы ұсақ шаруаларды біріктіруге байланысты мынау кооперативтер құру мәселелері, оларға мемлекет тарапынан субсидия, қаржы, несие беру мәселелері осы соңғы 10 жылдың көлемінде қолға алынып отыр. Ол бір мен елдерген сайлаушылармен кездескенде байқап жүрмін, ол өзінің шемісіне беріп жатыр. Қазір бірігу бар, ауылдық жерлерде кооперативтерге бірігу арқылы өзінің шаруашылығын дамытуға бетбұрыстар қазір ауылдық жерде басталды. Көптеген ауылдарда, мен енді өзім Қызылорда облысы бойынша айтайын, Қызылорда облысы таза сумен 67% ауыз сумен қамтылған облыстардың бірі, алдағы облыстардың бірі. Бұл бүкіл Қазақстанда да солай. Ауыз суға, таза ауыз суға бөлінетін қаржы қазір өте жақсы. Биыл біз енді бюджетті қабылдадық. Сол бюджетке сәйкес Қазақстандағы мына ауылдық, бірінші кезекте ауылдық елді мекендердегі халықты таза сумен қамтамасыз ету мәселесі. Газдандыру мәселесі қазір қозғалды. Бұрын енді совет заманы кезінде мысалы өзіміз туып өскен Қызылорда облысында газ деген мәселе жоқ еді ғой. Қазір қараңыз, Қызылорда қаласы толыққанды газбен қамтамасыз етілді. Қызылорда қаласының көптеген, Қызылорда облысының көптеген аудан орталықтары газға қол жеткізді. Қазір жаңа не бойынша осы бюджетке байланысты қазір енді басқа аудандарда, басқа елді мекендер мына Бейнеу-Бозой газ құбырының өзіндегі орналасқан оңтүстік Қазақстан облысы, Жамбыл, Алматы облыстарының барлығы осы газға, табиғи газға қол жеткізетін болады. Бұның барлығы мына ауылдағы, елдегі біздің мына қазақ ұлтының мәйегі болып саналатын сол ұлтқа деген үлкен қамқорлықты мен білемін. Мұрат Бақтиярұлы, жалпы мынау кеңес кезінде де, тәуелсіздік кезінде де екі дәуірдің де салыстырмалы түрде көрдіңіз. Енді көп адамдар әлі күнге дейін сол кеңес заманын аңсайтын адамдар бар, немесе тәуелсіздіктің толық мүмкіндіктерін көре алмай отырған адамдар бар. Енді әрине біз енді кеңестер одағының шенінен шыққан ұрпақпыз. Біз кеңестер дәуірінде мектепті бітірдік, кеңестер дәуірінде жоғары оқу орнын бітірдік, кеңестер дәуірінде партия қатарына өтіп қызмет жасадық. Тәуелсіздік алғанымызға небәрі 27 жыл ғой биыл. Сондықтан да екі дәуірді көрдік. Әрине, кез келген нәрсені біз өткен дәуірмен салыстырамыз. Өткен дәуірдің барлығы мен жамандаудан аулақпын, саудан аулақпын. Өткен дәуірдің артық тұстары да бар, кемшін тұстары да бар. Соның ішінде артық тұстарының бір-екі мәселесі мен айтайын. Артық тұстары мына кадр мәселелері. Кадрды іріктеу, кадрлерді орналастыру мәселесіне мына партия қатты мән беретін. Мынау сыртта жүрген, бір айдалада жүрген адамдарды бірден басшы қызметтерге қоймайтын. Ол саты ретімен, оны өсіру мәселесі, оны тәрбиелеу мәселесі, оның адами қасиетіне қатты көңіл бөлу мәселесі, моральдық жағы, адами жағы, іскерлік жағы, мен осыны қарап отырып кадр мәселесіне қатты мән беретін. Екінші бір нәрсе, совет кеңестер одағы кезінде мынау жұмыссыздық мәселесі деген ұғым болмайтын. Ол кезде жұмыссыздық деген болмайтын. Керісінше жұмыс қолы жетіспей жататын. Кеңестер дәуірінде мынау бюджет мекемелерінде жұмыс жасайтын, әсіресе мұғалімдердің статусы, мұғалімдер мәртебесі, оларға жеңілдік жасау, көмектесу мәселелері мықты болатын. Әрине, кемшін тұстары да көп болды ол дәуірдің. Ол дәуірде дефицит деген мәселе бірінші орында тұрды. Ол дәуірде барлық мәселені Алматы емес, ол кезде біздің астанамыз, ол кезде Мәскеу шешіп отырды. Кез келген шешімдер ол міндетті түрде Москва арқылы шешіліп отырды. Бізге пайдалы болса да, зиянды болса да, біздің өзіміздің неге бола алмады мысалы. Оның ішінде мына тіл мәселесі, оның ішінде тағы да толып жатқан саяси мәселелерді біз мүмкіндігіміз болмады. Өйткені біздің мемлекетіміз кеңестер одағы деп аталды да, оның орталығы Москва болды. Ал енді тәуелсіздік алғаннан кейін оның құндылығы неде? Сұрақ солай ғой. Тәуелсіздік деген. Тәуелсіздік құндылығы қазір Қазақстанды әлемнің бүкіл мемлекеті танып білді. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының мүшесі. Қазақстан ешкімге жалтақтамайды қазір. Астана қазір ешкімге жалтақтамайды. Астана өз шешімін өзі қабылдайды. Қай заманда мысалы мынау қазақ мемлекетінде өзінің астанасын өзі шешіп қай қаладан орнататын болған емес қой біздің дәуірімізде. Сондықтан да мына Астана қаласының өзін Алматыдан мына арқаның ортасына көшіруі, орталыққа көшіруі бұл әрине үлкен саяси экономикалық мәселе. Онан кейін біздің мемлекетіміз қай одаққа кіре алады,
қай одақтан қай кезде шығып кете алады, сыртқы экономикалық саяси байланысты қалай жасайды, ол ешкімнің ақыл сұрамайды, өзі жасайды. Өзінің әскері бар, өзінің армиясы бар, өзінің жаңағы билік институттары бар, өзінің өз тағдырына өзі қожа. Ортақ өгізде оңаша бұзау дегенде, сондықтан да тәуелсіздік бұл қадірлі қасиетті ұғым, өйткені қазақ мемлекетінің әлемнің тануы. Қазақ деген ел бар, Қазақ деген мемлекет бар, оның сауатты халқы бар, оның бір белгілі бір дамып кеткен экономикасы бар деген мәселелер үлкен мәселе. Сондықтан да тәуелсіздікке ешнәрсе жетпейді. Сондықтан да тәуелсіздікті біз қадірлей беруіміз керек. Біз осы тәуелсіздікті шайқалтпай келесі ұрпаққа, жас ұрпаққа беріп кету осы аға ұрпақтың, орта ұрпақтың міндеті деп мен білемін. Әрине, көптеген қиыншылықтарымыз да бар. Мен оны жасыра алмаймын. Әсіресе мынау жемқорлық мәселесінде, жұмыссыздық мәселесінде тағы-тағы мемлекетімізде қиыншылықтар бар. Ол қиыншылықтардың бәрін жеңетін қиыншылықтар. Жүре жеңетін қиыншылықтар. Мұрат Бақтиярұлы, енді жаңа өзіңіз айттыңыз, Шыңғыс Айтматовтың бір сөзі бар екен. Адам үшін ең қиын нәрсе күнде адам болып қалу деген. Сол сияқты елбасымыз айтады, бұл тәуелсіздікке қол жеткіздік деген сөз біздің болашаққа деген бір кепіліміз емес ол. Оны әрбір қазақстандық тұрғын көзінің қарашығындай сақтамаса, кез келген уақытта ол біздің қолымыздан сусып шығып кетуі мүмкін дейді. Сондықтан тәуелсіздіктің әр сәт сайын қадірлеп құрметтеу үшін, бүкіл ел осының қадіріне жету үшін не істеуіміз керек? Тәуба дейік, тәуелсіздікті 26 жыл бойы ұстап келе жатырмыз, биылдан жақында 27 жыл болады. Шайқалтпай ұстап келе, тәуелсіздік деп құр айта бергеннен ол еш нәрсе шықпайды. Сол тәуелсіздік жылдарында біздің жеткен жетістіктеріміз бар, баяндап отыру керек. Тәуелсіздікті тек қана мемлекет басшысы, болмаса үкімет, болмаса парламент, болмаса әкімдер ғана оны ұстап тұра алмайды. Тәуелсіздікті біздің миллиондаған, біздің ұлтымыз, халқымыз ұстап тұра алады. Сондықтан да әрбір азамат өзінің орнында дұрыс жұмыс жасаса, адал жұмыс жасаса, өзінің еңбегімен кішкентай болса да сол мемлекетіне, ұлтына, ең басы өзінің отбасына үлесін қосса, айналаға қол үлесін қосса, міне соның өзі тәуелсіздікке үлес деп есептеймін. Сондықтан да біздің әр мемлекеттің өзінің қасиетті бір мейрамы болады. Меніңше дүниежүзіндегі барлық мемлекеттерде, мысалы Америка алпауыт мемлекет, Америка Құрама Штаттарынан бастасақ та, олар да өздерінің тәуелсіздігін айрықша атап өтеді. Қатты қадірлейді, құрметтейді американдықтар. Еуропа елдерінде де өзінің тәуелсіздігіне қатты құрметтейді. Сондықтан да біздің мемлекетімізде де ең ұлық мейрам, ең мықты мейрам ол біздің тәуелсіздік мейрамы. Ол бізге ұзақ жүздеген мыңдаған жылдардан кейін барып біз өзімізге жеттік. Біздің тарихымыз жалпы, біз есеміз кеткен халықпыз тарихқа. Біз көптеген ғасырлар бойы тарихқа біздің есемізді жіберіп алған халықпыз. Біздің өзі орналасқан жеріміз жалпы мынау евразиялық үлкен географиялық ортақ кеңістіктің ортасында болғандықтан біздің үстімізден өтпеген халықтар жоқ, жүрмеген халықтар жоқ. Сондықтан да тарихқа есеміз кеткен халықпыз. Сондықтан да сол есемізді осы тәуелсіздік жылдары біз қайтарып алуымыз керек. Ол үшін біз мықты экономика жасауымыз керек. Ол үшін біз мықты ұлт болуымыз керек. Ұлт деген сөздің өзі ол өте сауатты ұлт болу керек, мықты ұлт болу керек, отаншыл ұлт болу керек, салауатты ұлт болу керек. Осы ұлтты біз сақтай алсақ, осы мықты ұлт бола алсақ, біздің тәуелсіздігімізді ешкім жеңе алмайды. Қазір соғыспен, болмайтын болса қарумен тәуелсіздікті қирату мүмкін емес. Қазір тек жаңағыдай ақпарат сондай неге болу үшін, жаңағы өзіңіз айтқан сұраққа байланысты, біздің ұлттық идеологиямыз мықты болу керек. Енді оған бізге барлық мүмкіндіктер бар, шарттар бар. Сондықтан да бүгін сіздің студияңызды пайдалана отырып, бүкіл ұлтымызды, қазақстандықтарды еліміздің ең ұлық мейрамы тәуелсіздік мейрамымен құттықтай отырып, парламент мүшесі ретінде құттықтай отырып, мына азаматтарымызға, ұлтымызға, отбасыларына амандық тілейміз. Елімізде тек жақсылықтар мол болсын, ұлтымыз мықты болсын, біздің өсіп келе жатқан болашақ ұрпағымыз денсаулықтары мықты болып, ертең осы тәуелсіздігімізді беретіндей сондай жастарымыз көп болсын демекші. Рахмет сізге. Мұрат Бақтиярұлы біздің студиямызға келіп, арнайы сұхбат берген үшін үлкен алғыс айтамыз, деніңізге саулық тілейміз. Рахмет. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.